Şimkent'e 2-1 de mektep'ten okuşları bölme jetispegendikten mäjlis jäne sport zallarında okuğa mäjbir. Tipte dene şınıktıru sabahtarı sınıf içinde ötküzüledi. Bul qaladağı nömere 36-şı jäne 12-şı mektep'ten şakirtler men ustazlarının jan aykayı. Atalmış bilim ordalarının ğimaratları jıl basında apattı dep tanılıp, sot şeşimmen jabılgan. Sodan beri 2000-ğa jug okuşı tar bölmelerde okup jatır. Kazak tili sabahı ötüp atır. Kabinetin jetispegine baylanıstı. Biz aktivi zalda sabah ötüp atırız. Бул Шымкенттеги Максим Горький атындагы орта мектеп окуучуларынын азыркы акыбалы. Аталмыш билим ордосунда небери 10-сынып бөлмөсү бар. Калган бөлүгү апатты деп танылып, сот чечими менен жабылган. Салдарынан окуучулар спорт жана мажилис залында бир партада шөйдөн отуруп окууга мажбур. Шакирттердин заманауи курал-жабдыктарды колдонбаганына жылга жуктапты. Биз информатика сабагында компьютер менен айнал жумуш иштемейбиз, жазабыз. Сондуктан биз как кыйын болот да компьютерди жакшы түшүнбөйбүз. Сынып бөлмөлөрүнүн жетишпөөнүн интерактивдүү тахталарды шаң басып жатыр. Арнайы кабинеттер жок. Мектепте 1050 бала билим алат. 5-ci жана 7-ci сынып окуйтун 380 окуучу көрүшү 44-ci мектепке катынап окуйт. Шакирттер тасмалдоо маселеси чечилген, бирок бул тыгырыктан чыгар жол болмой тур. 3 аусумда окуп жатыр. Кабинеттер жетишпейди. Бир бас жогору сыныптарды кыши сынып баштоочу сыныптар күтүп отурады. Олар чыга салысы менен мына кабинетке кыши баштоочу сыныпты киргиземиз. Кеде убакыт тар болуп калады. Сонун менен көп деген келеңсиз жагдайлар туундап отур. Ал жарты гасыр бурун салынган Казбек би атындагы мына мектептин бир бөлүгү апатты деп танылып толуктай жабылган. Мындагы 1100 окуучу тар бөлмөдө окууга мажбур. Мектеп окуучуларына бул жерден ары карай өтүүгө болмойт. Себеби А корпусу апатты жагдайда деп танылган. Казыркы таңда иргеташ жөк, кабыргалар какырай баштаган корпуста 16 бөлме, спортзал менен асхана да калып койгон. Шакирттер ас оокатты да дализдешип жүр. Китапкананы да экиге бөлгөн. Өткөнү бул мектепте де басы артык бөлмө жок. Спортзал жок, актовый зал жок, но биз үлкен мероприятиябыз, он үлкен кабинеттерimiz бар, интерактивный тахта мен сол жерде өткиземиз. Дене шынықтыру сабақтарын кабинетте өткіземіз, сол енді действительно немножко бізге қиын да, қиындау. Облыстық білім бөліміндегілер бұл жағдайдан толық хабардар болып шықты. Олар қос мектептің құрылысына қатысты ұсыныс жасадық. Мәселе тек қаржыға тіреліп тұр дейді. 12-36 мектептің проблемалары 2014 жылды бюджетіне біз ұсыныс беріп отырмыз. Қазіргі кезде бұл ұсыныстың барлығы облыстық мәслихаттың тұрақты комиссияларында қолдау тапты. Енді осыны бекітетін сессияға ұсыныс береміз. Содан кейін бұл мәселе толық шешіледі. Өңірде кезек күттірмей жөндеуді қажет ететін осындай 134 мектеп бар екен. Оның 48-і апатты жағдайда тұр. 37 мектептің оқушылары әлі күнге 3 ауысымда оқиды. 11 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Білім бөліміндегілер мектеп мәселесі алдағы 3 жылда толық шешімін табады деп отыр. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбішұлы, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан.